Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, хабар арнасында жаңалықтар, студияда Қуат Ахмиджанов және Жанбота Сәрсенбаева. Қарағанды облысындағы тасқын су тартылып келеді. Төтенше жағдай кезінде эвакуацияланған 12 мыңға жуық адам үйлеріне оралды. Бұл туралы бүгін Ішкі істер министрлігінің төтенше жағдай комитетінің хабар беру және халықты оқыту бөлімінің бастығы Руслан Иманқұлов мәлімдеді. Оның хабарлауынша, тасқын кезінде облыстағы 9 аудан, 48 елді мекен және 2 қыстақты су шайған. Қазір ондағы 7 аудан қайта қалпына келтіріліп, тұрғындар баспаналарына орала бастады. Ақмола облысы бойынша да су сору жұмыстары жүргізілуде. Өңірдегі 168 үйдің 144-нен су кетті. Ал өткен тәулік облыс тұрғындары көшірілген жоқ. Солтүстік пен Шығыс Қазақстан және Павлодар облыстарына баратын жолдар қайта жөнделді. Еліміз бойынша автомобиль жолдарының 77 учаскесі қалпына келтірілді. Статистикалық мәліметтер бойынша тасқын су кезінде 16 мыңнан аса адам қауіпсіз жерге көшірілсе, қазір 13 мыңнан астамы үйлеріне оралды. Одан өзге қазселден қорғау мемлекеттік мекемесі алдағы күндері Нұра өзенінде су деңгейінің көтерілу қаупі бар деген ақпарат берді. Яғни Ақмола облысының Қорғалжын ауданының су басу қаупі бар дейді мамандар. Су астында қалған 2434 үйдің 2173-нен су кетті. Бірлескен күштің арқасында 22588 метр уақытша бөген тұрғызылды және 363417 текше метр су сорылды. Су тасқынына қарсы іс-шараларға барлығы 6444 адам жұмылдырылып, 1707 бірлік техника, 153 су соратын құрылғы және 112 жүзу құралы қамтылды. Табиғат апатынан қиындыққа тап болған қарағандылық тұрғындарға Ақтөбеден 10 тонна гуманитарлық жүк жөнелтілді. Жергілікті тандем радиосы жақынында жәрдемдес жарасын ұйымдастырды. Гуманитарлық көмек ретінде 3 күн ішінде ақтөбеліктер азық-түлік, ауыз су, төсек орын мен бірінші кезекте тұтынатын тұрмыстық заттар жинаған. Ақтөбедегі ет комбинаты 500 келі мұздатылған шұжық өнімдерін жөнелтіп, жұмысшылар бір күндік жалақыларын аударды. 2 киіз үй тапсырғандар бар. Қайырымдылық шара әлі де жалғасады дейді ұйымдастырушылар. Біреудің қайғысы ол өзімсінің қайғы деп санайтын болды. Сөздің шыны керек, біз бұлай өтеді деп ойлаған жоқпыз. Радио марафон 15 сағат жүрді. Киім, аяқ киім, азық түлік, су, дәрі, балалардың киімдері, коляскаға дейін бәрін жинап, халық 10 тоннадай зат көмек жинады. Ал соңғы 3 күнде маңғыстаулықтар тасқын судан зардап шеккен өңір тұрғындарына 9 тоннадан астам гуманитарлық жәрдем жіберді. Бүгін көмектің екінші легі жолға шықты. Аймақ белсенділері бастаған мейірім эстафетасын мұнайлы өңірдің мыңдаған тұрғыны қолдады. Жиналған көмекті Қарағандыға жеткізуді Жас Отан мүшелері өз мойындарына алған. Осылайша маңғыстаулықтар қиын сәтте отандастарын қолдауға дайын екендерін көрсетті. 3 әже келді. Олар бір газелді толтырып, ұн алып келді. Сол тағы жастар келді, балдармен келді, қарапайым студенттер келді. Соның бәрін оны көргенде, шынымен де риза боласың біздің халыққа, бір-бірімізге көмектескенімізге. Ниет білдірушілер өте көп болды. Біз бір күнде 6 тонна жинадық. Сол шараны біз 3 күн өткіземіз деп ойлағанбыз, бірақ бір күн ішінде 6 тонна провизия жинап, соны Қарағандыға жібердік. Литва депутаттары Қазақстанда өтетін президенттік сайлауға байқаушы ретінде қатысады. Еуроодақ өкілдері Қазақстанда сайлау механизмдері барынша жеңілдетілген кандидаттардың халықпен кездесуіне тең мүмкіндік жасалған. Сондай-ақ ақпарат құралдарының қолжетімділігі үгіт-насихат жұмыстарының демократиялық талаптарға сай жүргізілуін қамтамасыз етуде деп санайды. Және халықтың саяси науқанға қатысуға деген құлшынысын жоғары бағалауда. Давно наблюдаю за Казахстаном, слежу за его политикой. Мен Қазақстан саясатын сырттай бақылаған кезімде ел азаматтарының президенттік сайлауға қатысуға деген ынтасын жоғары бағалаймын. Ал Латвиядан 3 байқаушы келеді. Оларды Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы бекітті. Байқаушының бірі Александр Видякин Қазақстанның саяси науқанды ұйымдастырудағы тәжірибесі ресми Риганы қызықтыратынын айтты. Өткен Латвияда президенттігі конституция бойынша депутаттар жасырын дауыс беру арқылы таңдайды. Алайда латвиялықтардың көбі президентті жалпы халықтық дауыс беру арқылы сайлау керек деп санайды. Прямых выборов президента в Латвии не проходит. Латвияда халық президентті тікелей барып сайламайды. Сондықтан әрине Қазақстандағы жүйе бізге өте қызық. Дегенмен бізде де сайлауды жалпы халықтық дауыс беру арқылы өткізу туралы ұсыныстар айтылып жатыр. Бұл үлкен оқиға, өйткені сайлау тек Қазақ елі үшін ғана емес, жалпы аймақтағы өзге де мемлекеттерге, тіпті құрамына Латвия кіретін еуразиялық аймақ үшін де маңызы зор болмақ.
Соңғы 10 жылда әлемдік нарықтағы темірдің бағасы өзінің қолдырау шегіне жетті. Салдарынан бірнеше темір кеніштері шығынға батып, өндіріс ошақтары жабылуда. Бұл жағдай Бразилдегі экономикалық жағдайдың әлсіреуіне әсер етіп отыр. Австралиялық қазынашы Джон Хоккидің айтуынша, тау-кен өнімінің құны құлдырап, салдарынан саладағы тұрақты табыс 25%-ға қысқарды. Сонымен қатар әлемдегі ең ірі австралиялық тау-кен компаниясы мен оның бәсекелестері әлемдік нарықта мұнай мен өзге де шикізаттың күрт арзандауынан шығынға батып, шырылдап отыр. 2014 жылдың шілдесінен бастап, 90 айына дейін австралиялық BHP Billiton компаниясының табысы 31%-ға қысқарды. Темір кені саудасының түсімі 35%-ға кеміді. Ал қазбаның бұл түрі өндірістің негізгі табыс көзі болып саналады. Компания алдағы 3 жылда капитал салымын қысқартуды діттеп отыр. Бұған ұсыныстың сұраныстан артып кетуі түрткі болды. Өткен жылдың өзінде болат өндіруге жұмсалған шикізаттың бағасы 40%-ға арзандады. Егер бұл баға өзгеріссіз қалса, 2 жылда өндірістің күйреуіне әкеп соғуы әбден мүмкін. Ал мамандар қазірдің өзінде де талай кеніштің тақырға отырғанын айтады. Кейбір кен өндірісі әлі де болса, әлем нарығында өз орнын сақтап қалуға тырысқанмен қарызға белшеден батқан соң банкротқа ұшырап отыр. Кен өндірісінде миллиондаған адам еңбек етеді. Ірі кәсіпорындардың көбі дамыған елдердің еншісінде. Мысалы, тау-кен өндірісі Бразилия, Алжир мен Моңғолия елдерінің ұлттық табысына айтарлықтай әсер етеді. Қазір үкімет бұл мәселені шешудің оңтайлы жолдарын қарастырып жатыр. Бүгінгі нарық өндіріс үшін тиімсіз болғанымен кеніштер жұмысын тоқтатар емес. Тау-кен бағасының құлдырауы онсызда қуаңшылық пен инфляцияға тап болған Бразилияға өте ауыр тиді. Билік өкілдерінің айтуынша, егер баға төмен қалпында қалатын болса, бұл ел көп ұзамай-ақ рецессияға ұшырауы мүмкін. Арайлым Жақсылыққызы, Диана Алишева. Ақштың Хелибертон мұнай сервисті компаниясы алдағы жарты жылда 9000 жұмысшыны қысқартпақ. Бұл туралы компания басшысы Джефф Миллер хабарлады. Осы жылдың 1-90-ның қорытындысы бойынша өндіріс орны 640 миллион ақш долларға шығынға батты. Сол себеппен компания басшылары өндіріске кететін шығынды барынша қысқартуды ұйғарды. Бұған дейін де әлемдік нарықта мұнай бағасының құлдырауынан қысқарту болады деп жарияланған. Соңғы 2-90-да шамамен 9000 адам жұмыссыз қалды. Бұл жалпы ұжымның 10%. Ғимараттар сәнді, заманауи әрі энергияға үнемді бола алады. Бүгін Астанада өткен Экспо 2017 заманауи құрылысқа арналған бағыт-бағдар халықаралық конференциясына қатысқан сарапшылардың пікірі осындай. Энергия тиімділігі Қазақстан үшін аса өзекті мәселелер қатарында. Мәселен, 2000 жылдан бері энергия үнемдеу көрсеткіш жылына бар болғаны 1.5%. Мамандардың айтуынша, бұл өзге елдермен салыстырғанда төмен көрсеткіш. Қуантарлығы, елдегі энергия үнемдеу мүмкіндігі жоғары, дейді олар. Ол тұтынылатын энергияның 44%-на тең. У нас в Казахстане большой объем зданий. Қазақстанда энергия үнемділік талаптарына мүлдем жауап бермейтін ғимараттар өте көп. Әсіресе панельді үйлер мен ғимараттар қажетті деңгейде жылынбайды. Тұрғындардың өздері де осыны түсініп, үйлерін термомодернизациядан өткізуде. Алайда бұл жұмысты бір-екі үйде жүргізу арқылы үнемдей алмаймыз. Ол үшін көп қабатты баспаналар жылуды үнемдеуге толықтай көшуі тиіс. Қалалықтар ауылға бет бұруда. Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданында жұмыспен қамту 2020 бағдарламасына қатысу үшін бірнеше отбасы Семей, Өскемен, тіпті Алматыдан көшіп келген. Бүгінде несие алып, мал ғана емес, құс, гүл өсірумен айналысатын ынталы жандар аз емес. Жәндіке ауылының тұрғындары да кәсіпкерлікке ден қойған. Бұл бұрынғы алматылық Марат Құсайынов, қазір ол отбасымен ауылға көшіп келіп, мемлекеттің жұмыспен қамту 2020 бағдарламасына белсенді қатысуда. Алдымен нарықты зерттеп алған ол, 3 миллион теңге несие алып, жылыжай салуды жөн санапты. Соңғы жылдары ауылды көркейту жұмыстары қарқынды жүруде. Ал гүлдер сырттан тасымалданады, дейді Марат. Көз қорқақ қол батыр, дейді, енді сол Қытайдан көрікке осыны. Сонда немді Қытайдан әкеп, мыналардан бәрін технология сол бойынша істеп жатырмыз. Бір овощ өсіріп, бір лет алып, сатып жүрдік. Енді заказ, 100 мың гүлге заказ берген ауыл, содан өсіріп жатырмыз. Ауыл мекемелер бәрі Ақжар, тоғыл мекемелердің бәрі заказ беріп жатыр бізге. Әзірге қарамағында 5 адам жұмыс істейді. Жазда кәсібін кеңейтсе, тағы 5 адамды жұмыспен қамтымақ. Ал мынау осыдан 5 жыл бұрын су тасқынынан зардап шеккен Жәндіке ауылы. Елді мекен мемлекеттің қолдауымен қайта тұрғызылып, ғажайып кейіпке енген. Тұрғындардың еңбек етуге деген ықыласы да жоғары. Сәуле Мамырбаева тәулігіне 200 бөлке нан шығаратын наубайхана ашса, Бақытбек Ожаев тауық өсірумен шұғылдануда. Екі уақыт жер болам. Ауданымызға өткізіп отырмын. Басында мен мәшіммен жүріп саттым. Мен жерде Көкжара деген бар, Сәтпей деген жер бар, Ақсуат. Қазір енді көп жерден өзі кафе, магазин дегендер тауып алғам.
кісілерім бар, өткізетін арнай, звандап тұрады. Семей қаласынан, Өскемен қаласынан, даже Алматы қаласынан келіп, осындай бағдарлама жүріп отырған қойды, бізге келіп, қайтып көшіп келіп, соған қаражат алып, жаңағы жер мен айналасып, мал бордақылым айналасып, егін шаруашымын айналасып жатқан азаматтар өте көп. Мен өзім ойлайым, бұл бір жағынан қалықты шекаралық ауылдарда бұл тұрақтандырудың үлкен бір жолы ғой деп өзім есептеймін. Соңғы үш жылда Тарбағатай ауданы халқы жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы шеңберінде 1 миллиард теңгенің несиесін игеріпті. Биыл да сол қарқыннан жаңылмақ емес. Болат Көкенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Шығыс Қазақстан облысы Тарбағатай ауданынан. Бізге қуатты қоғамдық институттар керек, яғни әлеуметтік ортадағы ашымдық құндылықтарды терең зерттеу арқылы мемлекеттің болашағы айқындалады. Мәңгілік ел Қазақстандық құндылықтар жүйесі форумында мамандар осылай деді. Өз саласының үздіктері бас қосып, жалпыұлттық құндылықтар экономикалық әлеуметтік дамуға үлес қосу төңірегінде пікір алысты. Экономика сымбатты елдердің инновациялық модернизациялық табысының негізі дұрыс құндылықтар жүйесінде. Еңбекқорлық қоғамдық ауызбірлік бар елдер үлкен экономикалық табысқа жетеді. Отандық әлеуметтанушылар мен саясаттанушылар қазақстандықтардың құндылықтары қалай өзгерген туралы айтты. Тағы да бір үлкен құндылық осы шектейтін инновацияны өз-өзін дамыту құндылығы. Өкінішке орай біздің зерттеуіміз көрсетіп отыр, әсіресе жастардың ішінде өз-өзін дамыту құндылығы 21-ші орында тұр екен. 21-ші орында тұр екен. Яғни мен өз-өзім дамытайын, кітап оқиын, тіл оқиын. Яғни неғұрлым өзіме білім құйсам, неғұрлым өзіме жаңа бір қабілет құйсам, соғұрлым мен бәсеке қабілетті болам деп, ондай пиғыл өкінішке орай қазір шектеулі отыр қоғамда. Осындай нәрселер, қызық-қызық нәрселер талқыланып отыр бүгін. Ақтауда үш рет ажал аузынан аман қалған қарт майдангер тұрады. 90 жастан асқан Петр Морозов сұрапыл соғыста ерен ерлік көрсетті. Ауыр жараланғанына қарамастан жауға үдере соққы берген 12 кеңес танкісінің бораған оқтың арасынан аман алып шығуда көзсіз ерлік жасады. Осылайша көрсеткен батырлығы үшін қайсар жігіт 20 жасында алғашқы медальді төсіне тақты. Жеңіске құрмет шарасы аясында біздің тілшілеріміз де ардагерді құттықтап тілдесіп қайтты. Петр Михайлович, позвольте вам преподнести подарок от агентства «Хабар». Сказать вам большое спасибо за победу, низкий вам поклон за то, что мы живем. Мы желаем вам крепкого здоровья и хорошего настроения. С праздником вас! Қарт майдангер Петр Морозовқа хабар агенттігінің арнайы сыйлығы дәл уақытысында жетті. Себебі үйдегі ескі тоңасқыш бірнеше күн бұрын істен шыққан екен. Ардагер тұрмыстық техниканың жаңасына қолы жетіп, балаша қуанды. Спасибо за победу! Петр Морозов соғыс басталған бойы екі ағасымен бірге елді жаудан азат етуге аттаныпты. Әлесінде немістердің ұшақтары ұшқан сайын көктен кеңес әскерлері берліңдер деген үн парақшалары жаңбырша жауатын. Олардың бұл әрекетіне біз керісінше кектене түстік, дейді ардагер. Бала күннен тракторды тізгіндеген жас шығыт майдан даласында оны танкі алмастырады. Өлім мен өмірдің ортасында өткен азапты күндерді ескалудың өзі ауыр, дейді атай. Снаряд вот танку бьет, он не пробивает. Жау біздің танкілерге оқты қарша боротатын, бірақ тесіп өте алмайтын. Ал егер снаряд жарықшақтары танк ішіне ұшып кірсе, экипаждың күлталқанын шығарады. Танкші оқ дәрімен жанар жағармайға толы. От тұтанған жағдайда тез арада сыртқа шығып үлгеруің керек. Үлгермесең тірі қалмайсың. Талай майдандастарымыз қапыда көз жұмды. Бірде бұрынғы тракторшыға командирден арнайы тапсырма түседі. Қатардағы жауынгер Петр Морозов жау оғының астында қалған кеңес танкілерін бөлімшеге жеткізуі тиіс. Ол бір түннің ішінде 12 бірдей қираған танкіні қауіпті аймақтан трактормен сүйреп алып шығады. Бұл ерлік үшін 20 жастағы жас жауынгерге майдандағы алғашқы медаль тапсырылады. Апулис свистят кругом. Жан жақтан оқ атылып жатыр. Алдымен бұл оқтың кімге тиесілі екенін ажыратып аламын. Біздің әскер оқ жаудырған сәтті пайдаланып, мен де тракторымды оталдырып танкіге жақындаймын. Келесі бір атыс кезінде танкіні сүйреп алып, бөлімшеге қарай тартамын. Жастықтың әсеріме өлімнен қорыққанымыз жоқ. Қайсар жігіт соғыста үш рет жараланған. Ардагердің айтуына қарағанда, денесінде жау оғының бірнеше жарықшағы әлі де бар көрінеді. Алайда 90-нан асқан ардагердің қимылы ширақ. Түрлі жаттығулар жасап, спортпен шұғылданады. Үйде гүл өсіреді, соны ермек етеді. Красивает, он разворачивается вот так вот. И громоходчиком прям. Петр Морозов Қазақстанға өткен ғасырдың 60-шы жылдары көшіп келген. Каспий жағалауынан жаңа шаһар Ақтауды тұрғызуға атсалысты. Елге еңбегі сіңген ардагер ұлы жеңістің 70 жылдығын асыға күтіп жүр. Ол өзге майдандастарымен бірге 9 мамыр күні Астанада өтетін мерейтойлық шеруге қатысады. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтаудан.
Бүгін көзқарас бағдарламасында балалар құқығын қорғау мәселесі талқыланады. Хабар қонағы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полициясы құқық бұзушылықтардың алдын алу шараларын ұйымдастыру басқармасының басшысы Халил Бабалиев. Қояр сауалдарыңыз болса, астанадағы 55-37-10 баланс телефонына хабарласыңыздар. Әзірге осы 20:00-де жүздескенше.